Санкт-Петербургтен келген Антон Нежников уландырғыш ағуыз бета-амилой 20 жастан бастабақ мида жинала бастайтынығын анықтаған. Бұрын бұл шоғырланы 15-20 жыл бұрын, яғни ауру белгісі байқалғанға дейін қалыптаста бастайды деп саналған. Бір сөзбен айтқанда адам 80 жасында алжыса, аурудың нышаны 65-70-терде сезілет делінген. Алайда олай болмай шықты. Қауіпті ағуыз жас адамдардың да миынан табылды. Ғалымдар аң-таң, демек ауру жасарған. Мои личные исследования — это прежде всего амилоиды. У человека они вызывают десятки заболеваний неизлечимых. Амилоид бұл ағуыз. Бауырмен қоса басқа да ағзаларды зақымдайды. Қан айналым жүйесінің жұмысы нашарлау салдарынан адам түрлі дертке шалдығады. Біз молекулярлық биологияны зерттеп, ауруларды алдын алу үшін жұмыс жүргізіп жатырмыз. Оңтүстіктегі жас ғалымдармен бірлесіп, жаңа ғылыми жобалар әзірлейтін боламыз. Адам генетикасын бірнеше әдіспен зерттеуге болады. Мәселен, иммунологиялық әдіс, ағзаның иммунды реакциялардың тұқым қуалау типтерін зерттеуде қолданылады. Осының көмегімен отбасын жоспарлап, резус шиеленістердің пайда болу кезінде нәрестенің сау туылуына мүмкіндік пайда болады. Мүшелер мен ұлпаларды ауыстырып салуда донорларды генетикалық талдау да маңызды. Бүгінгі халықаралық конференцияда жас ғалымдар денсаулық сақтау саласына қатысты бірнеше мәселені бірлесіп талқылады. Ортақ жобалар әзірлеп, ғылыми жұмыстар жүргізді. Біз үшін маңыздығы өте зор. Неге? Өйткені бұл конференция өзіміздің тұңғыш президент қорымен жасап жатқан үлкен шара. Медицинадағы ең қызықты бағыттардың бірі ол молекулярлық биология бойынша, мына геномдық технологиялар бойынша жақсы ой-пікірлер бар, жақсы бағыттар бар. Сол жаңа бағыттарды біз талқылаймыз. Биология және фармацияның даму болашағы, медициналық инновация, теориядан тәжірибеге. Тақырып тақтасындағы бұл мәселелер G-Global коммуникативтік алаңшасында талқыланды. Жас ғалымдар табиғи дәрілік құралдардың денсаулыққа пайдасы туралы баяндама жасады. Бес елдің ойшылдары озық жобаларын ұсынып, алдағы жоспарларын жүйеледі. Саттар Есімбеков, Батыр Оразбеков, Жандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.